Жазушы драматург Дулат Исабековтың шығармалар жинағы швед тілінде жарық көрді. Бұл Альфред Нобельдің отанында басылған алғашқы қазақ әдебиеті. Жинақты швед академигі Нобель сыйлығының лауреаты Бенгт Самуэльсон аударған. Кітапқа автордың Гаухарта, Сүйекші, Дермене, Өкпек жолаушы, Біз соғысты көрген жоқпыз атты бес повесі және бірнеше әңгімесі енген. Швециялық сыншылардың жоғары бағасын алған туындылар 1000 данамен басылды. Драматургтың пьесаларына еуропалық театрлар қызығып отыр. Бөрте пьесасын Вена, Цюрих, Брюссель театрлары сахналауға дайындықты бастап кетіпті. Ал жуырда Дулат Исабеков шығармасының желісімен түсірілген «Балуан шолақ» фильмі 3-ші Еуразия кинофестивалінде арнайы дипломмен марапатталды. «Балуан шолақты» кинофестивальде көрсеткен 28 июнь айында оған да режиссерлер бара алмады, өздері көрсетті, өздері бағалады. Сөйтіп олар оған көрерменнің көзайымы деген бар ғой енді, зрительский симпатия. Бұл өте жоғары нәрсе. А көрерменнің көзайымы деген ол көрерменге ұнаған деген сөз.